2029 жылға дейін жастар арасындағы НЕИТ санатының үлесі 2 есеге азаяды. Ақпарат және қоғамдық даму министрі Дархан Қыдырәлінің айтуынша, ол үшін жұмыссыз жүрген қазақстандықтар арнайы еріктілер жобаларына қатысуға тартылады. Сондай-ақ олардың әлеуметтік жағдайына тұрақты мониторинг жүргізу жоспарда бар. 18 мың астам азаматқа жеңілдікпен несие беріледі. 2 миллион 300 мың жас жұмысқа орналастырылып, 3 миллионға жуығы жоғары білім алады, деді Дархан Қыдырәлі. Нәтижесінде осы санатқа кіретіндер саны 6,5-нан 3,5%-ке дейін төмендейді. Жалпы қазір елде 250 адам осы топқа кіріп отыр. Тізімге жұмыс істемейтіндер, білім алмай жүргендер және өз біліктілігін арттыруға талпынбайтын жастар кіреді. Yani jastar arasındaki qoğamdıq fikir qoşbaşılarla jumıs istəyəyə basadın nazar aldarılat. Qoldaw şaralar bir terezə qaydatı boyunca ınğaylı sifirli formatta jinalat. İşke asırılıp jatqan şaralarda obyektiv bağalaw üçün jastardı damıtu indeksi engizilet. Jastar ğılımı zerteu ortalığı birıngay respublikalıq ğılımı adistemelik institutqa transformasiyalanadı. Nätijesinde 90% jas memlekettik qoldaw şaralar turalı xabardar bolat dep josparlanuda.